Шымкентте ересектер мен жастар жамбатудан федерация кубогын сарапқа салып жатыр. Сайысқа еліміздің 11 өңірінен 42 спортшы келген. Жарыс 3 күнге жалғасады. Атқа қонған сұр мергендер нысана көздеудің 4 түрі бойынша өз арасында түсіп жатыр. Түрік, корей, мажар стилімен қатар қазақтың байырғы ережесі бойынша жылдамдығы мен мергендігін көрсетуі тиіс. Жамбыл облысының атынан Абзал Тулыбеков арнайы келді. Жарысқа өте тыңғылықты дайындалып келген қарсыластар. Жарыс оңай болып жатқан жоқ. Ауа райы да салқын. Түрік стилінде 4-5 орындарға тұрақтадым. Бұдан ары венгер стиль бар, одан ары қазақ стиль бар. Сол екі стильде жоғарғы нәтижелерге қол жеткіземіз деп ойлаймын. Бабы мен бағы сыналған сұр мергендердің қатарынан Абзалдан бөлек Айкөз Ералхан, Айтбек Сарбай да байрақты бәсекеге жолдама алды. Олар келесі жылы Біріккен Араб Әмірліктерінде өтетін әлем кубогына қатысады. Құраманың бас бапкері спортшылардың дайындығына жақсы баға берді. Біздің ереже Азияда барлығы осы баяғы ата-бабамыздан келген жылдамдық пен көз мергендікті соған сай келтірген. Әлем кубогына баратын спортшылар алдыңғы қатарда келе жатыр ғой енді. Осының өзі дайындығы бар, уже дайын деп есептейміз. Федерация кубогының ұйымдастырушылары бұл жолы қыздар құрамасына жеке дара шабуға мүмкіндік берді. Олар Таймерис ойында бақ сынап жүлдеге таласады. Ал кубоктан бөлек Тайтуяқ ойында қыл үзген мергенге 600 мың теңге беріледі. Біріншіден мына аттың ауа бері ауып кетпейтінде біз атқа арнайы жолын жасадық. Екіншіден біз жарысымыз әділді және таза өту үшін таймерін қойып, қай кезде жаңағыдай бастап, қай кезде аяқтаған, неше минутты, неше секундты өткенін жүріп өтетін сол жаңағыдай және де бейне бақылау алып қойдық. Біздің спортшылар садағын атқан кезде неше ұпайға дәл тигенін соны қарап белгілеп отыратын. Федерация басшысының сөзінше соңғы жылдары жамбату спортын дамытуға ерекше көңіл бөлініп отыр. Алдағы уақытта Шымкент қаласында арнайы академия ашылса, ұлттық спорттың осы түрі жайлы сериал да түсірілмек. Сондай-ақ маңызды ақпаратпен бөлісу үшін ресми сайт пен мобильді қосымша да іске қосылады. Ал республикалық сайыстың қорытындысы ертең белгілі болады. Нұрсұлтан Мұхамеджан, Самат Нағашбекұлы, хабар 24, Шымкент.